Жаңа жылдың алғашқы аптасы Арыс қаласындағы Төлеген Тәжібаев атындағы отбасы үлгісіндегі балалар ауылының тәрбиеленушілері үшін қуанышты басталды. Оларға көтеріңкі көңіл күй мен жылулық сыйлаған Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалы. Бір топ партия мүшелері бақытты отбасы жобасы аясында балалар ауылына келіп, ондағы тәрбиеленушілердің жағдайымен танысты. Бүлдіршіндердің өмірге бейімделуіне бағытталған сабақтар мен тәрбие берілетін үйде оқушылар өздерін жақсы сезінетіні көрініп тұр. Партия мүшелері оларды ыстық құшағына басып, өмірлік жігер беретін сөздерді айтып қолдады. Келген қонақтар рухани қолдаудан бөлек материалдық қолдауды да аямады. 62 балаға арнап мезгілдік аяқ киімдер сыйлап, көңілдеріне қуаныш ұялатты. Әрбір баланың қолы жеке-жеке табысталған сыйлықтар үшін мекеме башысы алғыс айтуда. Ол сыйлықтардың ішінде Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Назарбекұлының да кәде сыйлары бар. Балалардың білімін жетілдіру мақсатында бағалы кітаптар мен өзге елден әкелінген заттар табысталды. Партия мүшелері алдағы уақытта да осы секілді қайырымдылық шараларын жиі ұйымдастырып, халықтың Нұр Отан партиясына деген сенімділігін арттыруды көздейді. Балаларға не керек? Оларға ойыншық керек, жақсы дәмді тамақ керек, конфет керек дегенде киім керек. Сол енді ең қажетті заттарын сұрап алып, директорынан аяқ киімдер, сырт киімдер алып келіп жатырмыз. Балалардың көңіл күйі өте жақсы. Бұл да бір партияның жұмысының танымал ететін. Біріншіден, екіншіден қажеттілігін өтеп жатырмыз деп ойлаймын. Өйткені қажет нәрсе әкесең, балалардың көңіл күйі арқылы партияға деген көзқарасын халықпен партияның арасындағы тағы да байланысты біз нығайтып жатырмыз деп айтқым келеді. Біріншіден, олардың сенімі қалыптасады, мемлекеттік билікке деген, партияға деген, партияның туралы көзқарастары қалыптасады. Екіншіден, сенімділік пайда болады. Үшіншіден, жаңағы Қасым Жомарт Тоқаев президентіміздің сабақтастық, әділдік, өрлеу бағдарламасын айтып кеттік қой, сол жөнінде де біраз ақпаратпен алмастық. Балалар үйінің тәрбиеленушілері келген қонақтардың сыйлықтарына алғыс ретінде өз өнерлерін көрсетті. Барлық балалардың атынан Нұр Отан партиясына өз қолдарымен жасаған естелік сыйлықтарын табыстады. Бүгін біздің балалар үйімізде қуанышқа орай мерейлі күн болып жатыр. Және де осыған байланысты Нұр Отан партиясының басшылығына біздің балалар үйіміздің осындағы барша ұжымның басшылығымыздың оқушылардың атынан алғысымыз шексіз. Осы кісілерге осындай бізге жылы лебіздерін білдіріп, бізге рухани шабыт беріп отырғандарына алғысымыз шексіз. Және де бізге жасап жатқан көптеген сыйлықтарына, балаларды қуанышқа бөлеп отырғандарына оған да алғысымыз шексіз. Осы кісілерге отбасыларына амандық, шаңырақтарына шаттық тілейміз. Әрдайым бір Алланың назарында болсын. Толағай табыстар жұмыстарына қуаныш тілеймін. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.